Инвесторлар кеңесінде ұсынған жаңа жоба қолдау тапты. Орал қаласында ботаникалық бақ ашу жоспарын ұсынған бағбан Қайрат Кәрімовтің мақсаты жасыл желектің тынысын кеңейту болатын. Аумағы 6 гектар жерді қамтитын бақта түрлі ағаштар мен гүлдер егіліп, жанның жайлығы үшін орындықтар орнатылады. Мәдениет және демалыс саябағы туралы жоба әзірге тек сөз жүзінде қалып отыр. Толығырақ келесі сюжетте. Қайрат Кәрімов бұл ісін көптен қой қалғанын жасырмайды. Әзірге жоспар бойынша 6 гектарды қамтитын болса, жылдар өте оның аумағы кеңейетіні заңды. Бағбаның айтуынша, 11 гектарға дейін өсуі мүмкін. Инвесторлар кеңесінде жоба қолдау тауып, келер жылдар 300-де жүзеге аспақ. Қажетті қаражат қаралса, ол күнде алыс емес әрине. Біз қазір еліміздегі тәжірибелі деген бағбандармен сөйлесіп, ой бөлісудеміз. Ресей ғалымдармен де байланысымыз жақсы. Осылардың бәрін жинақтап, ғылыми түрде іске кірісуді ойға алдым. Әзірше өз қаржыма жобасын сызып, істі бастай бермекпін. Қайрат Кәрімовтің айтуынша, ботаникалық бақ өте қажет деген ойда. Мәселен, еліміз бойынша тек 6 ботаникалық бақ болса, Германияда 100-ге тарта көрінеді. Басты мақсат табиғатты аялауға деген дұрыс көзқарасты қалыптастыру. Бұл жобаға қала әкімдігі де қолдау білдірмек. Сам участок был определен. Жалпы жер телімі инвестиция құюшы ретінде Қайрат Кәрімовтің жобасы үшін анықталды. Бағбан көп аумақты алуды жоспарлағаны түсінікті. Өйткені ол жердің аумағы 15 гектарға жуықтайды. Бірақ қауіпсіздік аймағындағы шектеулердің, атап айтқанда жоғары вольтты электр таратушы, оптикалық талшықты, кабельді желілердің және кәріз коллекторының болуына байланысты орман өсіруге қолайлы бос аумақтың өзі 6 гектардай ғана қалып отыр. Ботаникалық бақты тұрғызу бірнеше кезеңге бөлінбек. Өйткені әлемнің түкпір-түкпірінен алып келіп егілетін өсімдіктерді жерсіндіру қажет. Жасыл желектерді бағып күту де тәжірибенің арқасында жүзеге аспақ. Идея авторы Қайрат Кәрімовтің айтуынша, бақтың бірінші кезеңін іске асыру үшін 100 миллион теңге қажет деген ойда. Ұлықпан Елеу, Алтынбек Тынышқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.